Солтүстік Қазақстанды оқушылар Астанада өткен дәстүрлі Наурыз кездесулері шарасынан оралды. Биылғы жиын бас қаланың 20 жылдығына орай. Болашақ қаласы елордамыздың сәулеті деп аталған. Оған еліміздегі Назарбаев зияткерлік мектептерінде оқитын 200-ден астам студент қатысып, өздерінің тың жобаларын ұсыныпты. Бұл зәулім ғимарат жасыл технологияларға негізделіп жасалған 23 қабатты нысан архитектуралық жағынан ерекшеленіп қана қоймай, жел генераторы, күн батареясы және биогаздан қуат алады. Helix Tower инновациялық кешенін тұрғызу жобасының авторы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің студенті Роман Голь. Жасөспірімнің пенопластпен қалың қатырма қағаздан дайындалған макеті елордамызда өткен Наурыз кездесуінде үздік деп танылды. Аталған жобаны әзірлеуге маған физика және еңбек пәнінің мұғалімдері көмектесті. Бір жарым ай көлемінде істеген макетіміз ойдағыдай шықты. Дегенмен жақын уақытта кешенге толықтырулар енгізіп, басқа да жарыстарға қатыспақ ойым бар. Ал мынау мектепке дейінгі балаларға арналған орталықтың шағын үлгісі. Назарбаев зияткерлік мектебінің студенті Мирей Төкен өз макетінде балғындарға қажетті ортаны жасақтаған. Жоба авторы Монтессори жүйесі арқылы өскелен ұрпақты жан-жақты дамытуды көздеп отыр. Бұнда пейджинг плиткалары қолданылған. Бұл плиткалар энергияны сақтайды, яғни онда жүгірген уақытта, мысалы, бір қадамнан 5 джоуль энергия өндірілсе, ал бала шамамен күніне 2500 қадам жасайды. Яғни, егер де мұнда 50 бала болса күніне, онда мұнда 625 мың энергия сақтайды осы плиткалар. Және осы энергия нысандарға және бүкіл алаңға қолданылады. Жыл сайын Астанада еліміз бойынша Назарбаев зияткерлік мектептерінде білім алатын студенттер арасында Наурыз кездесуі өткізіледі. Онда жас өнер тапқыштар өздерінің тың идеяларын ұсынады. Ал биылғы байқау елордамыздың 20 жылдығына орай ұйымдастырылып, болашақ қаласы елордамыздың сәулеті атты тақырыпты қамтыған. Мұнда Қазақстанның түкпір-түкпірінен жиналған 200-ге жуық бала түрлі нысандардың 97 макетін апарса, оның төртеуі теріскейліктерге тиесілі. Жалпы оқушыларымыздың идеялары көбінесе балаларды дамыту мақсатында және де футуристикалық сондай зәулім ғимараттарды жобалау жасау болды. Осы оқушыларымыздың жұмыстарын практик сәулет өнерінің мамандары жұмыстарын бағалап, өздерінің көмектерін немесе ұсыныстарын атап жақсы кеңес бере алды. Аталған жобалардың авторлары өздерінің тың ойларын алдағы уақытта одан әрі жетілдіріп, өзге байқауларға да ұсынбақ. Тоқжан Ақмағамбетова, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.